Елге оралсақ, Қазақстан армиясы 2018 жылы 136 елдің арасында үздік 50 елдің қатарына кірген болатын. Былтыр 54-ші орын болса, биыл 63-ші орын бұйырған. Дегенмен Қорғаныс министрлігі қазақ әскерінің қауқары едәуір өскенін айтады. Тәуелсіздік алғалы әскери техникамыз қанша процентке жаңарды? Сарбаздардың ахуалын әріптесім Диана Қадыр біліп келді. Ел қорғаны ержек сарбаздар, бұл азаматтар отан алдындағы борышын өтеу жолында сапқа тұрып, әскери міндетін атқарып жүргендер. Бұл темірдей тәртіпке бағындырып, азамат қылып қалыптастыратын бір мектеп. Мен бұл жаққа келіп түсінгенім, әскерде тәртіпке үйренесің, көп нәрсенің қадірін білесің. Өзім осы десант шабуылдаушы әскерлеріне келгім келді. Әскери қызметте ешқандай қиыншылық жоқ негізі. Төзе білген адамға. Өзім мақтанамын, осы пулеметчик болғаны атқан кезде де тез атады. Жаудың көпшілігіне тойтарыс беретін қару. Қазіргі таңда жаңа тактикалық өзгерістер бар бізде. Сен тұр, мен атайын. Бұл сарбаздардың шапшан жылдамдықпен жасалатын әскери жаттығу кезінде сөзі түсінетін әрекеттері бір жолда шымыр әрі шыраған сарбаз болады. Ішкі мәдениетінің қалыптасуына қазіргі әскердің көмегі зор дейді батальон командирінің орынбасары. Сабақ кезінде келіп тәжірибе өтеді, одан және басқа бізде жазда полигонға шығамыз. Жауынгерлік техника «Кобра» деп аталады. Экипажда 7 адам отырады. Қазіргі көп соғыстар енді қаланың ішінде болады ғой, мысалы. Городских действиях дейді, городских условиях қаланың ішінде өте жылдам қозғалғаны, бұрылғаны өте жылдамды жүргенде жолтандамай жүреді. Біздің әскери бөлімде тағы басқа БТР, КамАЗ, Арлан техникасы бар. Түрік елінен бұл техникалардан бөлек жоғары жүк тасымалдайтын ұшақтар мен ұшу аппараттары жеткізілген. Одан бөлек Қытай, Израиль, Еуропаның бірнеше елдерінен әскери техникалар әкелінді. Көршіміз Ресеймен алыс-беріс жиі болатын. Енді отандық өндірісте әрекетке көшкен. Қолда бар қару-жарақ пен әскери техниканың 50%-ке жуығы өзімізде өндірілген. Ал оқу-жаттығу бойынша жағдай былай. Жалпы шетелдегі ақш, Ресей, Үндістан, Пакистан, Түркия, Өзбекстан, Корея сияқты республикалармен екі жақты тығыз қарым-қатынас орнатылған. Осының аясында біз түрлі оқу-жаттығулар өткіземіз. Халықаралық армия ойындары деген бар. Бұл да әлемнің көптеген мемлекеттері қатысады және де біздің нәтижелеріміз айтарлықтай жоғары деуге болады. Жыл сайын біз үштіктердің қатарында еніп жүрміз. Жыл қысқарған сайын сарбаздар әскерде болған сезініп үлгермейді дейді халық қаһарманы Бақытжан Ертаев. Мына бір жыл мен шілдетейін, мен келіспеймін. Бір жылда отан сүйді үйренем ау. Бір жылда мынаны мен енді тоқыс құрғын білемін ғой. Бір жылдың ішінде үйретуге болмайды. Армияда профессионал болу керек. Қалай? Ол шебер танқ болу, шебер танқын айда көріп, ол барат ақсақал болып, 27 жаста, 30 жаста. Мұны ғында тез санан ғана, сен әкен кім қасыпкер, әкен ақша жүресін. Міне, осы нағып айтпаймыз біз, нағы осын тоқтатпаймыз. Өтірік айта берсек, біз тәрбейеламаймыз. Расында соңғы жылдары әскер қатарында жүріп, мерт болып жатқандар аз емес. Өкінішке орай жарғыдан тыс әрекеттер әлі де кездесіп тұрады. Қорғаныс министрлігі бұл кемшіліктерді жою үшін жүйелі жұмыстарды қолға алған. Ендеше болашақта тәртібі мықты, техникасы талапқа сай әскеріміз ел қорғаны боларына сенім мол. Диана Қадыр, Әлібек Әлиев, хабар.